Алуа Қонарова немесе Баян Есентаева. Кім мықты? Ғаламтордағы әлеумет осыны анықтамақ болып, виртуалды төбелесті бастады. Тіпті бір-бірін балағаттаудан да тартынған жоқ. Даудың басы ринголықтардың анасының тағы бір төртікті көпшілікке таныстыруынан басталды. Әйтеуір Баяннан қалмайды. Керемет қазақтың өнерлі жігіттері алғарынсы. Бәрібірде алау үздік бойзбен. Қонарваға баяндай болу қайда. Осылайша алуа Қонарваның әлі елге таныстырып үлгермеген бойзбендің алау тобымен, ал өзін Баян Есентаевамен салыстырып әлек болғандар көп. Продюсер болса бәсекелес болғанымызбен ортамызда тайталастық жоқ дейді. Әркімнің өз бағыты тыңдарманов табыларына сенімді. Вышло сразу два интересных. Нарықта үлкен бәсекелестік бар кезде мен балаларды бәйгеге қосып отырмын. Себебі бір уақытта екі бірдей бойзбенд жұрт назарына ұсынылды. Менің балаларыма оңай соқпасы белгілі, сондықтан олар танытудың ерекше жолын ұстанамын. Бұл бір әлеуметтік желілер арқылы жүргізілетін реалити шоу сынды болады. Жүргізіліп жатқан келіссөздер оң нәтижесін берсе, бұл жобаны телеарна арқылы тарату ойларында бар. Жарты жылға жалғасқан іріктеу нәтижесінде таңдалған Жанболат, Есет, Асқар және Ержан енді Рензо тобының құрамында өнер көрсетіп, реалити шоу арқылы тыңдармандарына жақындай түспек. Каждый артист должен иметь что-то свое. Әрбір әнші көптің ішінен суырылып шығып, тыңдарман жадына жатталып қалу үшін ерекшелігімен келу керек. Біз әзірге өз бағытымызды тапқан жоқпыз, іздеу үстіндеміз. Именно сейчас мы ищем этот стиль. Бұл реалити шоуды алуа Қонарова бірер апта бұрын бастап кеткенді. Өзінің инстаграмдағы фолловерлеріне топқа есімен шретуді ұсынды. Үздігін ұсынғанға жігіттермен кездесу ұйымдастыруды уәде еткен. Әр ұлттың есімдері туралы оқыған едім. Сол кезде осы Жапон ұлтында қойылатын есімдерді қарап шыққан. Алуа ханым жазбасын көргеннен кейін бірден осы ой есім оралды, атау ойыма. Ринго-ға ұқсас деп ойладым. Азулы продюсерлеріміздің үстісіне бойзбендтерді жарыққа шығару, бозбалалардан құралған топтың табыстырақ боларын аңғартса керек. Соңғы үш айдың ішінде шоу-бизнес көшіне 91, алау енді Рензо қосылды. Әдемі Сейфулла, Ғани Қалуов, Ревю жаңалықтары.